Әулиеата жерінде ауқымды әскери оқу жаттығу өтті. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығының 2500 жауынгері оқ ату мен тактикалық жиынын пысықтады. Оған 400-ден астам әскери техника тартылған. Бұл әскери жиынның басты ерекшелігі радиоэлектронды күрес құралдары іс жүзінде қолданылып, мамандардың әлеуетін байқауға мүмкіндік берді. Сондай-ақ түнгі ұрыс барысындағы танк полкының жаңа әдістері пысықталды. Оның қағидаты үздіксіз шабуылға негізделген. Оқ атудың бұл тәсілі өзінің тиімділігін көрсетуде, дейді әскерилер. Жауынгерлік дабыл бойынша жауынгерлік паркке келіп, әскери техникаларды жорықтық лекке келдік. Жорықтық лекте жеке құрам қаруды дұрыс күйге келтіруге және де байланыс құралдарын дұрыс күйге келтіруге кірісті.